Елімізде баламасы жоқ, жаңа серпін бағдарламасы арқылы өткен 10 айда 782 жас тұрақты жұмысқа орналасты. Олар бағдарлама аясында алдымен тегін білім алды. Кейін тәжірибеден өткен сол мамандық бойынша жұмысқа орналасты. Бұдан бөлек белгілі бір салада жұмыс табылмаса, басқасын игеріп жұмыс жасауға жағдай жасайды. Жаңа серпіннің жастарға берер мүмкіндіктері туралы толығырақ әріптесім Ақсындар Табылды айтып береді. Жаңа серпін арқылы оқып жұмысқа тұрғандардың бірі жаңаөзендік Мерей Нияз Дүрдейіп. Ақтау тренинг орталығында темір құрылымдарын құрастыру мамандығын меңгеріп қызметке кіріскеніне бір апта өткен. Жұмысшы жас мемлекеттік бағдарлама аясында шәкірт ақалып, тіпті жатақханамен де қамтылған. Жаңа серпін бағдарламасы арқылы Кисой компаниясына жұмысқа орналастық, тұрақты жұмысқа. Қазір міне бір апта болды жұмыс жасап жатырмыз. Жұмыс бізге қатты ұнап жатыр. Жаңа серпін бағдарламасы арқылы бізге жатақханада ұсынылды. Сол стипендиясында төледі. Сол жаңа серпінге рахметімізді айтамыз. Мұнай газ өндірісіне қажетті металл өнімдерін өндіретін шетелдік мекемеде Мерей секілді 55 бала темір құрылымдарын құрастырушы және жүк ілуші болып еңбек етуде. Мекеме алдағы уақытта мамандар санын жаңа серпін орталығы арқылы 70-ке жеткізуді көздеп отыр. Жаңа серпін арқылы келген мамандар біздің талаптарымызға сай. Сондықтан біз жұмысшыларды жұмыс қалып қана қоймай, екі жақты қарым-қатынас жасаймыз. Бізге жаңа серпін экспертиза және технологиялар жағынан өз көмегін және қолдауын көрсетіп келеді. Жыл басынан бері 700-ден астам жергілікті жас тұрақты жұмыспен қамтылған. Жаңа серпін арқылы жұмысқа орналасқандардың дені Бейнеу, Қарақия ауданы және Жаңаөзен қаласының жастары. Қазіргі таңда 782 азаматты жұмысқа орналастырдық. Оның ішінде 319 азамат оқумен қамтамасыз етілді. 172 азамат өндірістік тәжірибеге жолданды. Бұл мемлекеттік бағдарламаның өңірге тигізген пайдасының бір парасы ғана. Жаңа серпіндіктердің айтуынша бұл көрсеткіш жыл соңына дейін еселене түспек. Ақсындар Табылды, Саламат Қайып, Айна Ақпарат.